Это после, как я обещал. Видео после. Руки! Экскурсиямыздың 5-ші күні түнде турецкая ночь болды, типа дискотека. Біз барған жоқпыз да, бірақ группамыздың көбісі барған екен, билеген. Қайтып келатып автобуста бидің продолжениесі болған. Одан кейін турдың 6-ші күні таңертең панорама болды. Панорама деген жаңа воздушный шар ұшады. Соны тамашалауға барады. Біз енді Памуккаледе ұшқасын бара қойған жоқпыз. Өте әдемі болды дейді, бірақ қайтып келатып соны көрдік ұшып атқан. Сөйтіп 6-ші күні турдың біз Анталияға қарата қайттық. Сол ужинге таман Анталияда болдық. Кеше Турцияның орталығында, Коня жақта қыс болып атқан еді. Мынау Анталияның қасындағы Манавгат деген жер. Плюс 21. Ой, мынау сағат көрсетіп кетті ғой. Міне, плюс 21 градус Цельсий. Моряға түсіп келе жатырмық. Жүр, баняда, бассейнде. Турдың 7-ші күні Анталияда болдық. Свободное передвижение, әркім өзінше демалады. Біз неге бардық? Теңізге. Балықтарды қарадық, суға түстік. Түріктер балық аулап отыр екен, соларды тамашаладық. Давай. Тастасай надо. Мына жақта жүр ғой бәрі. Мына жақта жүр міне. Міне. Әне. Ya өзің тез қойып қой, су жүруші. Давай, таста. Кетмейді. Ұраш, жүк. Адамның қорғауды болады. Бұрында тұрайық та, орта. Міне, нерге тастайым. Фотограф шек. О, машалла. Машалла, ama zehirli Bu balık adı ne? Balon. Balan? Bu zehirli? Zehirli aynen. Xatarlı ha? Bak. Uğulu dik balıkta. Sürtke sürbaş mı hesap duran boya? Al çek. Davay. Meni sürtke sür. Careful ha. Bu var ya. Kola var ya kola. Kola. Sen videoga çıkış. Foto или видео? Көзін ұстап тұрсың ғой. Фото жан. Dık diyor. Фото. Balıkçılar. Анталияның әр жағында Манавгант дейтін ауыл бар. Сол ауылдағы Манавгант дейтін мынау кішігірім өзен. Сол өзеннің жанындағы осындай туристический типа яхты ма, кеме ма, сондай нәрселер. Мынаның аты Делюкс Али Баба екен. Қазір туристический сезон болмағасын,
енді көп халық жоқ. Суы как-то жап-жасыл екен, мөлдір емес. Пираты Карибского моря. Сегізінші күні таңда ұшып кеттік Стамбулға. Анталиядан Стамбулға ұштық. Одан кейін шамамен бір 10 сағаттай екінші самолетті күттік Ақтауға. Стамбулдан Ақтауға ұштық. Сол 10 шақты сағат күтіп жүргенде қалған Стамбулдың ішін шамалы аралап жүріп қайттық, метроға міндік. Кешеден столов мынандай су тасып жүрсек, оказывается, мындай бар екен ғой біздің. Мынандайлар бар екен, біз кешеден қасқадым білмей, просто су ішіп жүріп қой. Тап кетейін деп атқанда көріп тұр енді. Пролив Босфор, Стамбул. Ана метросында кетіп бара жатырық. Қай станцияға келген осыда жазылып тұрады. Бұл жерде полный маршрут қаяққа келдік соны жазылып тұрады. Біз сол конечный остановка аэропорт соған баруымыз керек. Қай станцияға келсең сол көк жанып тұрады келген жер. Стамбул метросы. Үшінші пересадкамен кетіп бара жатырық. Бір қаланың бір шетінен екінші шетіне. Турция туалетке келіп отсаңдар, бай деген, ол еркек деген. Әйелдер келіп мен баймын, ақшам көп деп кіріп кетіп жүрмеңдер. Әйелдердікі баян. Қорытындай келе осындай турға бару үшін қанша ақша кетеді деген сұраққа жауап. Біріншіден ваучер бесплатно, яғни ваучерге 30 000 төлейсіз, қалғаны бесплатно. Яғни завтрак, проживание в гостинице және передвижение автобусом из одного города в другой. Мне осылар бесплатно. Қалғандары на выбор платно. Бұл обед, ужин $305, 152 000 теңге. Бассейн Клеопатраға шомылу $5 000 теңге, $10. Памуккаледе вознос шармен $130, 65 000 теңге. Және трансфер автобуспен күтіп алып, автобуспен шығарып салу. Бұл $20, 10 000 теңге. Міне осыларды біз қолдандық, сонда бізде 465 000 теңге кетті екі адамға. Бұдан басқа Каппадокияда шармен шығуға болады, панорама соны тамашалауға және турецкая ночь. Каппадокия $300, тамашалау $30, турецкая ночь дискотека $60. Бұл жаңа біздің самолетпен Анталияға жету және үйге қайтуын есептемегенде. Оларға 150 000 теңге кетті.